bol tırıştıktın, ağız bürçlüktün, molçuluktun, yakşılıktın bilgisi, toy jakşı olur, birisi ucam olmaydı. Yendi, bugün canorganlıklar, bükül molçular kavma, bükül kalkı yeli, arine, jeri, özünün özü olmaydı koy. Ülkün yerlik jasap otur tağı da. Ülkün yerlik jasap otur. Sonu 1985 yıldan bastap şarvanın artta getirip ya osu jumıstan baska nersege ağıt kalktın yeldin nazarı. Bu sengimege salınıp yeldin berekesi getken zamanda osunday kıyın vaqtta, joqçılıkta, kımbatçılıkta osunday ülkün yerlik jasap otur. Bar vaqtta jürttün bär destiyeladı. Осындай қиын уақытта осындай үлкен көрсеткішке жету бұл нағыз шынерлік, мыңерлік деп бұны бағалауға болады. Барлық нәрсе салыстырмалы түрде анықталады ғой. Сондықтан сіздердің назарларыңызға аудандар қандай көрсеткішке жетті соны айтайын. Сонда барып сіздердің еңбектеріңіздің шоқтығы биіктеп шын бағасын түсінетін боларсыздар. Жаңақорған ауданы 109-дан Қазалы ауданы 102-ден, Шиелі Сырдария аудандары 100-ден, Терімөзек ауданы 97-ден, Арал ауданы 95-ден, Жалағаш ауданы 94-ден, Қармақшы ауданы 83-ден алды. Ал енді мен осы жердің жағдайын, елдің жағдайын, халқының жағдайын 30 жыл 4 ауданда істеп, облыста істеп бәрін біліп отқан адаммын. Шын мәнінде қарасам, қой шаруашылығының жауыр жағдайы жердің тарлығы Жаңаорған мен Шиелі ауданында. Қалғандарында қарағым деме қарағым, қызылғұм, сарысу, әр қойға 10 есе Жаңаорған мен Шиеліден жер көп келетін аудандар. Сондықтан бұл табыс, бұл ерлік оңайлықпен келіп тұрмағандығын біз білеміз. Бұның нарқын, барқын, иә, бұның бағасын біз жете түсініп отырмыз. Ал енді біздің республикамызда бүкіл одақтағы қой шаруашылығы өркендеген республика болды ғой кезінде. Республиканың жағдайын қараңыздар. Ақмола облысы 67-ден, Ақтөбе облысы 56-дан біздің көршіміз. Алматы облысы 82-ден, Атырау облысы 81-ден, Шығыс Қазақстан облысы 66-дан, Жамбыл облысы 85-ден, Жезқазған облысы 64-ден, Батыс Қазақстан облысы 76-дан, Қарағанды облысы 88-ден, Қызылорда 100-ден, Көкшетау 68-ден, Қостанай 74-ден, Маңғыстау 65-ден, Павлодар 81-ден, Солтүстік Қазақстан 59-дан, Семипалат облысы 79-дан, Талдықорған 70-ден, Торғай 43-ден, Оңтүстік Қазақстан 85-ден, Республика 75-ден, міне жалғыз облыс, осы Қызылорда облысы 100-ден алып отыр. Ол көшті бастап, үйтіп ұйымдастырушы болып, Жаңаорған ауданы келатыр. Сондықтан аудан да, жаңағы шаруашылық та, ферма да, шопандар да бүкіл Қызылорданың алдында емес, бүкіл Қазақстанның алдында екендігін айтуға келдім мен. Еңбектеріңізге тағы да мыңда бір рахмет жолдастар. Бір жүз тоғыздан қозалу, 44-тен боталу, 71-ден қолын алу, бұл оңай жұмыс емес. Ал енді 203-тен қозалу, 103-тен қолын алған жолдастар, 61-ден боталған жолдастар, бұл анау заманның кегінде осы бәрі жетіп тұрған уақытта бола қоймайтын көрсеткіштер. Сондықтан да мен анауыны осы 6 жылдан бері үлкен тойларға келе алмай, жиындарға келе алмай жүріп, жаңағы боздақтардың үлкен мерекесіне келіп, әлгі Жамбылдың стәлінге теңеу таба алмағандай, жаңаорғандықтардың осы жақсы жұмысына қандай баға айтсам екен, қандай сөз айтсам екен деп, Алматыдан бері ойланып келіп, анауын ескерткіштің басында айтып едім, жақсы сөздің артықшылығы жоқ, қайтып айтсам, сонда айттым. Айналайын жаңаорғандықтар, иә, қасиетті Қаратаудың жағасы, сыр анамыздың
ağası, yerdin ağası, yeri dihan, halkı dihan, yeri darhan, sendir ya öte kasiyetli yersindir de bosunda söz aytıp ödüm. Bugün mene sol sözün dalel esebinde sizler tağı da sonu körsetip otursuzlar. Kazır kayjımızda bolmasın, yegin şarvaşlığında bolsun, mal şarvaşlığında bolsun, balka, ruhani, halkı jımızlarda bolsun, mına asar degen ülkön eldiktin belgisi kazır kıyımda kalay şıgı gerek kıyındıktan, kalay osu halkı aman esen saktau gerek osu kıyın zamanda. Soğan tağı da murunduk bolıp bayağı ata babamızdın kasıbı asarda olsun da kalıptastı. Ya kanalda kazını batır kalıptın aynalayın küşümene. Soğan da soğulu batır. Sarujine de soğulu batır. Meşit de soğulu batır. Dirmen de soğulu batır. Köşe de istelip jatır. Ya ozdaklarımız da atalıp jatır. Barlık ötken ketken babalarımız erbaqların bəri jangırıp jatır. Зираттардың бәрі қоршалып жатыр. Осының барлығы осы жоқшылық кезде, қиыншылық кезде, елдің бәрі бүлініп қирап атқан кезде үлкен игілікті елді халықтық жұмыстар. Сондықтан жаңғырғандықтардың қазір шоқтығы биік, абыройы жоғары, істері өте көңілге ұнамды, жақсы бағытта келе жатыр. Алайым осы ұзағынан болсын. Аяғында паркет қағидасы бар еді, барлығын қазір шешектеген. Енді жаңалғанда жақсы жігіттер көп айтатын, бүгін Шопан, Бақташы бәрін айтсам, уақыт көп кетер. Сол біреуін айтқанымды бәрін айтты деп есептеңдер. Сол қағида еш уақытта ескірмейді. Шынында да барлығын қадір шешеді. Мынандай сөз бар, төбесінде бұлты бар азамат дейді. Ол ел бір елдің несібесін бір ауыл азамат, бір елдің бақытын басында ұстап жүреді өзі. Қойда да бір қойдың басында құт болады, үйде де бір адам береке болады. Елде де сол, я бір ел бір басшының бағын абыройын сақтап көтеріп отырады. Бір басшы бір елдің бағын көтеріп, абыройын несібесін көтеріп отырады. Вот сондай азаматтың бірі жаңағы айтып отқан мына Абдуллаев Амангел жолдасы. Я. Енді осы қой шаруашылығында өмір істеп көрген жоқ. Ыңғай арғыбетте күріш сапқыздарында жүрді. Анау ауыр жері жоқ, жері тозған, өзгертке жібердік, өте жақсы басқарды. Облыстың алдында ұстап отты сол алақандай шаруашылықты, мүмкіншілігі жоқ, алақандай жер. Иә, сол жерді ұқсатып, сол елді бақытты қылып, соны үйітіп, өзі де сорадан еңбектің бақытын тауып, абыройын тауып отыр еді. Бірақ осы бірліктің жағдайы ауыр болды, ұзақ жылдар ауыр болды. Ондаған басшылар игере алмағаннан кейін, я осыған қолқа салып, осы шаруашылықты алып келуіне мен едім. Сен барып мына елді бір жөнде өтті. Ал енді бір жылға толмай, бір жыл уақыт болмай, бүкіл республиканың алдына шығуы, осындай жоқтан бар жасауы, осы елдің берекесін кіргізуі, осындай абырой әкелуі, бұл жаңағы сөздерге дәлел міне. Бұл төбесінде бұлты бар, я Құдай әруақ қолдаған, халық мақұлдаған, міне еңбегі жанған азамат. Ұлайым, жаңағы жоғары көрсеткішке жетіп атқан шопандар, бақташылар, түйекештер, я осындағы зап фермерлер, мамандар, барлық ат арқасына мінген абыройлы азаматтарға осы Амангелдінің жолын берсін, осының ізін берсін, осының абыройын берсін деп осыдан басқа ат атамай ақ қояйын. Осы Амангелдіні мақтағанымды енді барлық өзімді тәуір деген адам мені мақтады деп есептеңдер. Адам өзінің нарқын, өзінің құнын, өзінің бағасын білмесе, сырттан ешкім де білмейді. Осы өзім жақсы дегендерім мені осылай мақтады деп бүгін қабыл алыңдар енді. Енді осыны біз өте құптаймыз. Мен енді осы 6 жылда бірінші рет шопандардың жиналысына келіп отырмын. Я, өйткені біздің мемлекетіміздің жағдайы, халықтың жағдайы қазір ауыр, жасыратын ештеңесі жоқ. Өте ауыр кезеңде тұрмыз, сын сағатында тұрмыз. Иә, келешегімізде әлі айқындалып біткен жоқпыз. Үсті астыққа тола. Егер осы Қазақстанда жұрттың барлығы осы мына бірлік совхоздың азаматтарындай болып, осы жаңғырғандықтардай болып жұмыс істейтін болса, біз әлгі жұрттың ескі киімдерін жәрдемге алып мақтанып, жұртқа алақан жайып, масқара болмаған болар еді біздің мемлекетіміз. Біздің мемлекетіміздің жерінің байлығы, халқының байлығы
1 milyard kalıptı bakıtı jasaytınday baylık osu Kazakistan'ın yerinde jatır. Ökünüşke oray, biz onu bugün ıksat almay oturmuz. Jürttüğün barlığı sizlerdeyi dürüst jümüs istep otkan jok. Sonduktan mene jümüs istepge bolatındıgın. Ya kazirde de jümüs istepge bolatındıgın sizler tağı da dälildep otsızlar. Sonduktan bugün kelip biz sizlerge osunu kattı koldau aytıp, kattı rahmet aytuğa bugün arnayı kelip oturmuz. Sonun barlığı jaŋırğanın osınday derejege jetuwine barlığında ülesi köp jaŋırğandı bastagan azamattardıñ. No kazir İsmail joldas öte naktı, öte көлемді, ауқымды, қатты жұмыс деп сіздер қолдап отырыңыздар. Иә, облысты көш бастайтындай жағдайда басқарып жатыр қазір. Иә. Сондықтан мен атқаны тиісін, айтқаны орындалсын деп мылтық алып келдім. Қане мұха. Мынау шетелдің мылтығы. Көзіңді жұмбатсаң да тиеді. Altyazı M.K.